Көп жылдар жолдасым мен алдап кепті дейді. Өзінің көңілдесі де маған неше звандап, SMS пен маған жаман сөздер жазып, фотолар жолдасымның SMS-терін жіберіп мазамдалды дейді. Екеуінің кесірінен денсаулығыма әсер берген, бір жақ бетім қисайып, тыныштандыратын қаншама дәрілер ішкем дейді. Күйеуімді мешітке көбірек апарамын, ұстаздармен, бас имамдармен сөйлестіріп, дем алғызып, дұрыс жолға түссек екен деп дейді. Ажырасуға қолым бармайды. Төрт балаларымды әкелерсіз, әкелерінің балаларсыз қалуға шыдамаймын дейді. Ішімде ыза кек, жаным ауырып, жүрегім сыздап, сырттай күліп жүремін. Қазір қойдым деп айтады, бірақ ол сөзді мың рет естігем. Бәрін ұмытуға, сенуге ауыр дейді. Сенім жоқ дейді. Жанымның айғайы маған көмектесті. Қалай ұмытуға, шын жүрегіммен кешіруге болады? Жақында нервімнің соңғысы болған сияқты, қол аяғым парализоват етіп жатыр. Шошып кеттім, біткен жерім осы деп ойладым. Балаларым не болады дейді. Бұл мына әбден дәстүрлі өмір, еркек еркек бола алмайтын, әйел әйел бола алмайтын, кешегі отарлық санада боп әбден сынақтардың небір дерменіне түскен қоғамның бүгінгі көрінісі ғой. Енді сізге айтар негізгі нәрсеміз, өзіңіз айтқандай сабырлық қылам, ақырына дейін шыдаймын десеңіз, шынында Алла үшін сабыр қып шыдаңыз. Бұл дүниеде аяқталады, бұл дүниеде бітер. Бірақ мына тұрмыстық зорлық, зомбылық деген нәрсе, бұл ауыр нәрсе. Бірақ егер мен осы тұрмысқа шыдамай ажырасып кететін болсам, бұдан да ауыр өмір күтіп тұр дейтін болсаңыз, әрине сіздің ажыраспай сабыр қып, әлі де болса сол күйеуіңіздің тәубеге келуіне, соның бір жақсы ізгі адамға айналуына әсер еткеніңізді қалар едік. Өйткені өмірде кейбір осындай қиянатшыл еркектердің, дана әйелдердің себебімен күнәсіне тәубе қылып, түзеліп, кейін сол әйелінің де бала шағасының да кеш болса да қадырына жетіп жатқанына куә болып отырмыз. Сондықтан ер азаматтарға да құлағына алтын сырға, әйел деген аманат, бала шаға деген аманат. Әйел адамды пайғамбарымыз алейхиссалам алған азаматтарға не деді? Араларыңдағы ең жақсыларың әйелдеріне жақсы қарым қатынаста болғандарың деді. Әйел қисық қабырғадан жаратылған деді. Оны түп түзу құлам десең сындырып аласың, ал енді сол қисық күйінде тастап қойсаң тағы болмайды. Яғни ер азаматтың міндеті сол алған жұбайын өмірінің соңына дейін тәрбиелеп, өмірінің соңына дейін соған еркекті қамқорлығыменен, тәлім тәрбиесін, рухани насихатыменен, ізгі қарым қатынасын өмірінің соңына дейін жалғастыру деген сөз. Яғни сен қабырған түнімен сыздайтын болса, таңға дейін бір көзің ұйқыда, бір көзің ояу, сол қабырғаңды уқалап отырасың. Сол сияқты әйеліңнің бір жайсыз мінезі болатын болса, сол жайсыз мінезің қабырғаңды уқалағандай, өміріңнің соңына дейін әуй деп, сол әйеліңді жеке сөйлесіп, түсіндіріп, немесе соған бір қасқабағыңменен соғаны орнына қойып дегендей, соның жаңағы жаман мінезі отбасыңды күйретіп кетпеуінің алдын алып отырасың. Ал енді сол үздіксіз ойнастық жасау, үздіксіз жаман әйелмен қарым қатынас жасап, сол арқылы отбасыңа бәле шақыру, ол шында да өте қауіпті және үлкен жамандықтардың келуіне себеп болады. Мына ғұламалардың айтып кеткен керемет сөздері бар. Мынандай вирус тарқалатыр. Қазір пандемия болып, бүкіл әлемге жамандық тарқалатыр. Осы жамандықтың тарқауының, індеттің әлемге тарқауының рухани көп деген себептері бар. Сол себептің бірі осы адам баласын тәубе қылмай үздіксіз ойнас жасау екен. Некелердің бұзылып, бір-біріне осындай қиянат жасау екен. Сол, яғни бір адам күнәға душар болып, бір адам бір тәубесіз күнә жасайтын болса, өзінің қоғамының басына бәле шақырып жатыр деп бабаларымыз кеше шырылдап айтып кеткен.